Қалмаханбет Мұхаметқали, ақын. Гүл лирикалық жинағы және Күлкімен түлкі атты балаларға арналған кітабы жарық көрген. Алқа-салқа кезімді алып тынды еркімден. Қарай берген көзімді қарықтырды көркімнен. Ұлан асыр күнімді ұмыттырды сол демде. Қолындаған үнімді құмықтырды кеудемде. Оң солымды құлыптап ойнап қалдым оп оңай. Бақыттыға кіріптер бейбақ болдым. О, тобай! Ауылға хат. Тағы да терең күрсіндім. Туған жер түсіп есіме. Топырағыңды бір шым-шым тұмар ғып таққам төсіме. Кішкентай ғана сол ауыл, көз қалыс, жақын көңілге, келешекті іздеп жаңа бір көтердім ерте менірге. Аңқаулау басым аңдамай, аттадым бәлде кейіннен, айналып соқпас жол қалай, алысқа тартты үй елден. Білмеппін сонда, мен мына бақытты екен ғой аңғарсам, бір қора қойдың орнына бес ешкі бағып қалған шал. Қазіргі айтар ән бөтен, қайғырар сәтімде осау көп, қанша там босап қалды екен, қалаға көшіп неше әулет. Қабырғам сынып, қайысып, қайран ел қатты сағындым. Қоп қою сүтпен шай ішіп, қазысын керткен соғымның. Ежелден солай емеспен, ертеңнің болған жыры көп, еденде ойнап мен өскен, еңбектеп жүрме бір бөбек. Көрсем деп басқа ғаламды, кетібем осы несіне, кешігіп жүрген балаңды, кешіре көргін. Кешіре. Ақын. Білмейсің сен мүлде ол туралы. Білуге талпынба. Безбенге түссе де қушаны, безбеген антынан. Мүмкін ол шаттықтан мұншама мұң көрер бір екі жүрегі қан жылап тұрса да жымиып күледі. Бейлі болса да тән тіпті патшаға пендеге бармамал сүйгені сыртынан сатса да сезімге мәңгі адал. Ол жайлы білерің аз емес, бірақ та ойыңнан шығарма сен мүлде ақынды. Жылатпа ақынды, өлтірме.